Қайырлы күн баршаңызға, тоқыма сыр арнасына қош келдіңіздер. Мен Айгүл Нұрпейіскісі бүгін сіздерге мынадай алды линейный жаккартпен тоқылған әдемі следик тоқудың үлгісін көрсетемін. Бұл следик 35 размерге тоқылған. Следиктің тоқылуы өте оңай. Бұл мына басынан бастап тоқылып, ортадан ilмектер көбейтіліп, өзіміздің размерімізге шақтап тоқимыз. Размердің үлкен кіші болуы осы алдына байланысты. Размерге тура болған кезде ilмектерді екіге бөліп жанын тоқып, одан кейін табанын тоқимыз дағы, соңында өкшесін тоқып, следикті аяқтаймыз. Енді бұл следикті тоқу үшін бізге керек екі біз, айналма біз, қайшы және жіп. Жіп менде екі қабатты Кавказ жібі. Екі түрлі, бірі қара, бірі жасыл. Енді осы жасыл жіптің бір қабатынан 9 ilmek іліп аламыз. 9 ilmek іліп алып, оны бір қабат тоқып шығамыз, бір қатар. Бір қабаты деген 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Енді осыны оң ilmekтермен бір қатар тоқып аламыз. Мен бір қатар тоқып алдым, енді ары қарай қара жіпті қосып тоқимыз. Бірінші ilmekті тоқып аламыз қара жіппен. Одан кейін екінші ilmekті тоқымаймыз. Тоқып аламыз. Тоқымаймыз. 4 ilmek. Бізде мынау ортадағы бір ilmek, осы ilmектен біз ilmek санын көбейтіп отырамыз. Енді мына ilmектен емес, алдыңғы ilmek, астындағы. Содан 1, 2, 3 ilmek іліп аламыз. 3 ilmek іліп алдық. Енді біз мына жақта тоқымай кеттік. Жасыл тура осылай аламыз. Оң жақты қалай бастасақ, тура солай. Екінші жағын тура солай жасаймыз. Енді тоқып аламыз. Қара жіппен тоқымаймыз және соңғы ilmek әрқашан теріс тоқылады. Тоқып аламыз. Енді ары қарай теріс жағынан бірінші ilmek тоқылмайды. Одан кейін тоқымаған ilmekті жіпті тоқыманың алдына жіберіп, тоқымай аламыз. Қара жіппен тоқылған ilmekті оңынан тоқып аламыз. Тоқылмаған жасыл ilmekті тағы да жіпті тоқыманың алдына жіберіп, тоқымай іліп аламыз. Одан кейін мына іліп алған 3 ilmegімізді оңынан тоқып аламыз. Жасыл ilmek тоқылмайды. Жіп алдында тоқыманың қара жіппен тоқылғандарды тоқып, жасыл жіппен тоқылған ilmekтерді тоқымай іліп алып отырамыз. Әрбір екі қатардан кейін жіп ауыстырып отырамыз және. Енді жасыл жіппен тоқимыз. Жасыл жіппен тоққанда біз ilmek санын көбейтпейміз. Тағы да тоқып аламыз. Енді жасыл жіппен тек қана осылай оң ilmekтермен тоқып шығамыз. Ортадан ilmek көбейтпейміз. Біз қара жіппен ғана көбейтеміз. Қара жіппен тоққанда ғана ортадан ilmek көбейтеміз. Ал жасыл жіппен тоққанда ilmek санын көбейтпейміз. Тек осылай тоқып шығамыз оң қатарлармен. Және теріс жағынан да тура осылай оң қатарлармен тоқып аламыз. Тоқып алдық. Енді қара жіпті қосамыз. Енді ары қарай қара жіппен тоқимыз. Бізде бұл бір жол 3 ilmekten көбейтіліп отырады, бір жол 5 ilmek. Одан кейін 3 ilmek, 5 ilmek өстіп кезектестіріп отырамыз. Енді ары қарай қара жіппен тоқимыз. Бірінші ilmekті тоқып аламыз. Біз басында тоқып алғанбыз бірінші қара жіпті қосқанда. Одан кейін бүйтіп қарасаңыздар, мына жерде жасыл жіп тоқылмай келе жатыр. Қара жіппен іліп аламыз. Қара жіппен тоқылған. Тоқып аламыз. Іліп аламыз. Тоқып аламыз. Және мына ортадағы ilmek, мына 3 ilmектің ортасындағы ilmek, бұны тағы да
ілмек көбейтеміз. Енді біз мына ортадағы ілмектерді бір жол 3 ілмек, бір жол 5 ілмек, 3 ілмек, 5 ілмек деп өстіп кезектестіріп отырамыз. Міне, тоқып алдық. Енді мына ортадағы ілмек тағы да мына астына түсіп, бір сат астына түсеміз де, тоқман ілмектің 2, 3, 4, 5 ілмек іліп алып, ілмекті шығарамыз. Енді мына четке қараймыз, мына четте біз жаңа тоқып алдық. Енді тоқып аламыз, тоқымаймыз, тоқимыз, тоқымаймыз, және соңғы ілмек терісінен тоқылып алынады. Енді тағы да жасыл ілмектер тоқылмайды, жіп тоқыманың алдында тоқып аламыз, тоқылмайды, тоқып аламыз, және ортадағы 5 ілмекті осылай тоқып аламыз. Оң ілмектермен тоқып аламыз. 3, 4, 5 ілмек іліп алған ілмегіміз, және мынау шетіндегі ілмегіміз. Тоқылмайды, тоқылады, тоқылмайды, тоқимыз. Енді жасыл жіппен оң ілмектермен тоқып шығамыз, жасыл жіппен. Жасыл жіппен тоққанда ілмек санын көбейтпейміз, тек қана оң жағынан оң ілмектермен, теріс жағынан да оң ілмектермен 2 қатар тоқып шығамыз. Ілмектерді іштен сыртқа қарай алып тоқимыз. Мына жаңа ортадағы 5 ілмегіміз. Шеттегі 1 ілмек. Өстіп біз ілмек санын қазір 33-ке дейін жеткізіп көбейтеміз. Бізде қазір мына жаккардымыз шығып келе жатыр. Енді теріс жағынан барлық ілмектер тек оңынан тоқылады. Енді қара жіппен тоқимыз. Қара жіппен тоққанда тура алдыңғыдай тоқимыз. Біріншін тоқып аламыз, тоқымаймыз, тоқып аламыз, тоқымаймыз, тоқып аламыз, тоқымаймыз, тоқып аламыз, және ортадағы ілмек. Ортадағы ілмек, осы ортадағы ілмектен тағы да ілмек санын көбейтеміз. Енді жаңа біз 5 ілмекке көбейткенбіз, енді 3 ілмекке көбейтеміз. Міне, жасыл жіп. Жасыл жіп болса, соның бір саты төмен түсіп, сол ілмектен 3 ілмек іліп аламыз. 3 ілмек іліп алдық, бізде тоқылған қара жіппен одан кейін іліп аламыз, тоқимыз, тоқымаймыз, тоқимыз, тоқымаймыз, және соңғы ілмек теріс тоқылады. Енді теріс жағынан да тоқылған ілмектерді тоқып, қара жіппен жасыл жіптегі ілмектерді тоқымай өстіп тоқимыз, тоқымаймыз, тоқимыз, және ортадағы жаңа іліп алған 3 ілмек онда тоқып аламыз. Шеттегі ілмек тоқымаймыз, тоқимыз, тоқымаймыз. Қара жіппен тоқылған ілмектерді тоқимыз да, теріс айналғанда теріс жағынан. Ал жасыл жіппен тоқылған ілмектерді тоқымай, жіпті тоқыманың алдына алып отырамыз. Енді жасыл жіппен тек қана барлық ілмектерді теріс жағынан да, оң жағынан да оң ілмектермен тоқып шығамыз. Енді міне тағы да қара жіппен тоқимыз. Бірінші ілмек тоқылып, екінші ілмек тоқылмайды. Тоқимыз, тоқымаймыз, тоқимыз, тоқымаймыз, тоқымаймыз. Енді мына ортадағы жіпіне жаңа біз 3 ілмек алғанбыз. Міне сол 3 ілмек. Енді мына ортасы.
Енді осыдан тағы да енді 5 ilmek аламыз. 3, 4, 5. 5 ilmek алдық. Мына четтен тоқылмаған, тоқымаймыз. Тоқимыз, тоқымаймыз. Осылай 33 ilmek болғанға дейін тоқимыз. Енді теріс жағынан тоқылмайды. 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 Тоқылады. Тоқылмайды. Теріс жағынан келгенде жіп әрқашан жасыл ilmekler ілгенде тоқыманың алдыңғы жағында болады. Ал қара жіптегі ilmekler оңынан тоқылады. Енді жасыл жіппен екі қатар оң тоқып шығамыз. Енді міне тағы да қара жіп. Пен тоқимыз, тоқимыз, тоқымаймыз. Тоқып аламыз, тоқымаймыз. Тоқимыз, іліп аламыз. Тоқимыз, іліп аламыз. Тоқимыз, іліп аламыз. Жаңа біз ортада 5 ilmek алғанбыз. Енді 3 ilmek аламыз. Міне жаңа ортадан алған 5 ilmegimiz. 5 ilmek ортадан алған. Енді бұның ортасы мынау. Ортасы осы. Осыдан енді 3 ilmek іліп аламыз. 3 ilmek іліп алдық. Енді тоқымаймыз. Тоқимыз, тоқымаймыз. Тоқимыз. Бұны егерде чатасып атсақ, мына жерге қарасақ болады. Мына жерде тоқылмай келе жатыр. Ол тоқылмай келе жатқандарды іліп аламыз. Ал мына жерде қарамен тоқылған. Қарамен тоқылғандар, оны тоқимыз. Іліп аламыз. Тоқимыз, тағы да іліп аламыз да. Соңғына теріс тоқимыз. Енді теріс жағынан жаңа мен көрсеткендей тоқимыз. Жасылды қара жіппен тоққанда жасыл ilmekler тоқымаймыз. Одан кейін тоқымаймыз. Тоқимыз. Тоқымаймыз. Және тоқып аламыз. Қара жіп тоқымаймыз. Енді жасыл жіппен оң қатарлармен тоқып аламыз тағы да. Тағы да қара жіппен тоқимыз. Жасыл жіппен екі қатар тоқып алдық оң ilmekтермен. Біріншісін тоқып алдық. Тоқымаймыз. Тоқып аламыз. Тоқымаймыз. Тоқимыз. Тоқымаймыз. Бір жол тоқып, бір жол тоқымай алып отырамыз. Жаңа біз ортадан 3 ilmek іліп алғанбыз. Ол 3 ilmegimiz міне мынау. Өзі бүйтіп қарасаңыздар көрініп тұрады. Егер чатасып кетем деп атсаңыздар, ортадан маркер қоюға болады. Енді біз 3 ilmek іліп алғанбыз. Енді 5 ilmek іліп аламыз. Мына жерден астыңғы ilmектен 5 ilmek. 3, 4, 5. 5 ilmek іліп алдық. Енді мына четке қараймыз. Тоқылған ilmek. Тоқымаймыз. Тоқимыз. Тоқымаймыз. Тоқимыз. Тоқымаймыз. Тоқимыз. Тоқымаймыз. Тоқып аламыз. Тоқымаймыз. Және соңғы ilmekті теріс тоқимыз. Теріс жағынан тағы да осылай тоқып аламыз. Қара жіппен тоқылған ilmekтерді тоқимыз да теріс жағында, ал жасыл жіппен тоқылған ilmekтерді тоқымай, жіпті тоқыманың алдына жіберіп тоқымай аламыз. Енді жасыл жіппен тағы да ilmek санын көбейтпей, еш өзгеріссіз осы ilmekтерді оңынан да теріс жағынан да оң ilmekтермен тоқып шығамыз. Енді осылайша мына ilmekter саны 33 болғанға дейін өз бетімізше тоқимыз.
мына 3 ilmek, 5 ilmek, 3 ilmek, 5 ilmek, 3 ilmek, 5 ilmekке көбейттік. Енді қазір 3 ilmekке көбейтеміз. Өстіп 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рет тоқимыз. Енді ары қарай өз бетімізше тоқимыз. Мен 33 ilmek болғанша тоқып алдым. Ол эстетиктің алды тоқылды. Енді жасыл жіптің бізге қажет жоқ, тек қара жіппен тоқимыз. Енді осы 33 ilmekті екі жаққа бөлеміз. 16 ilmектен бөліп, ортадан 1 ilmekті қысқартамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ilmek, 16 мен 17-шіні қысқартамыз. Ол үшін біріншіні тоқымай аламызды, екіншіні тоқып, үстінен асырамыз. 16 ilmek. Енді мына жақта 16 ilmek бар. Енді мына бір жағын қоя тұрамыздағы, мына 16 ilmekті тоқып аламыз. Мына 16 ilmekті басқа бізге немесе түйреуішке ала тұрсақ болады. Өстіп енді мына 16 ilmekті өзімізге керек размерге дейін тоқимыз. Менде бұл кішкентай размер, 35-ші размер, сондықтан менде бұл 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 жол немесе 38 қатар тоқылған. Енді өстіп өз бетімізше екі шетін тоқып аламыз. Мен 19 жол немесе 38 қатар тоқып алдым. Енді мына слетиктің басын былай теріс қаратып ұстап, мына нені қосамыз. Басталған жерінен, біздің тоқыманың басталған жері осы жер болатын 9 ilmek. Енді осыны қосамыз да ары қарай табан тоқимыз. Мен басын жауып тоқып алдым. Енді ары қарай мына четтерден ilmek іліп аламыз. Мына четтен не жерге дейін 38 ilmek, не жерден 3 ilmek, одан кейін мына четтен 38 ilmek, әрбір жарты ilmekтерден іліп аламыз. Оны мына айналма бізбен бірден тоқып аламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6 деп осылай енді ары қарай әрбір жарты ilmekten тере береміз. Мен осылайша екі шеттен 38 ilmek және ортадан 3 ilmek алып, қазір бір қатар тоқып шықтым. Енді мына оң жақтағы ilmekтерімізді бізіміздің екінші басына тоқымай өткізіп аламыздағы, мен өткізіп қойдым. Енді 9 ilmekten табан тоқимыз. Ол үшін біз ортада жаңа 3 ilmek алғанбыз. Енді мына екі шеттен 3 ilmekten аламыз. Сонда бізде жерде қазір 35 ilmek қалды. Енді ары қарай табан тоқимыз. Не жерде 9 ilmek болу керек. 2, 4, 6, 8, 9 ilmek. 9 ilmekten енді осы қара жібімізді қосып қайтадан, менде табан қара жіптен тоқылған, бірыңғай қара жіппен тоқылған, сондықтан енді қара жіпті қосып, ары қарай 9 ilmekten табан тоқимыз. 8 ilmekті тоқып аламыз да, 9 ilmekті жандағы ilmekпен қосып, 2 ilmekten біреу тоқимыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmek. Оны біз оң жағынан келгенде теріс тоқимыз, 2 ilmekten 1 ilmek тоқимыз. Енді теріс жағынан келгенде керісінше біз соңғы ilmekті оң тоқимыз. Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmegimiz енді жандағы ilmekпен қосып осылай 2 ilmekten біреу тоқимыз.
Енді өстіп өз бетімізше ары қарай тоқимыз. Мына екі шеттегі ілмектердің барлығы жабылғанша. Одан кейін слетиктің артын тоқимыз. Мен табанын тоқып алдым. Енді мына екі шеттен 16 ілмектен іліп алып, оны ары қарай осы табан секілді тоқимыз. Әрбір шеткі ілмектерден іліп аламыз. Оны тоқымай аламыз. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 деп осылай 16 ілмек және мына шеттен 16 ілмек іліп аламыз. Екі шеттен 16 ілмектен іліп алдым. Енді ары қарай мына шетте 9 ілмек, мына шетте 9 ілмек қалғанша мына табанды қалай тоқыдық, солай тоқып жалғастырамыз. Екі шеттен бір-бір ілмектен қысқартып отырамыз. Екі шетте 9 ілмектен қалды. Енді ары қарай ортаны қысқартып, үштен қысқартамыз. 3 ілмектен бір ілмек, ортадан 2 ілмек, 2 ілмек және шеттен бір ілмек. 3 ілмектен бір ілмек. Өстіп енді ортада 4 ілмек қалғанға дейін тоқимыз да, ары қарай тағы да бірден қысқартамыз. 2 3 4 5 6 ілмекті тоқып алдық. Енді 7-ші 8-ші ілмекті ортадан 2 ілмек, шеттен бір ілмекпен 3 ілмектен біреу. Мына шетінен де солай қысқартамыз. Екінші шетінен де осылай қысқартамыз. 2 ілмек, шеткі бір ілмекпен 3 ілмек. Бізде қазір ортада 2 4 6 ілмек қалды. Енді тағы да бірден қысқартамыз дағы. 4 ілмек қалған кезде қайтадан 2 ілмектен бір ілмек қысқартамыз. 2 3 4 5 6 ілмек, 6 ілмекті тағы да 2 ілмек ортадан 2 ілмек, шеттен бір ілмек. Өстіп, енді екінші шетінен де тағы осылай 3 ілмектен бір ілмек қысқартамыз. 2 3 3 ілмекті тоқып алдық. Мына 4-ші 5-ші ілмекті шеттегі ілмекпен қосып 3 ілмектен бір ілмек. Енді ортада бізде 4 ілмек қалды. Осы 4 ілмекті ары қарай 2 ілмектен бір ілмек қысқартып жабамыз. Енді ортадағы 4 ілмек тоқылады. Ортаны бірден қысқартамыз. Соңғы бір ілмек және шеткі бір ілмек. Өстіп аяғына дейін жабамыз. Ілмектер біткенше. Сонда слетиктің арты мындай болып жабылады. Мен өкшені тоқып алдым. Өкшеміз қазір бізде осылай көрінеді. Слетик 35-ші размерге тоқылды. Енді бұл видеода түсінбеген жерлеріңіз болса сұраңыздар, комментарий жазыңыздар, лайк басып арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сау саламатта болыңыздар.